16 жасқа дейінгі көрермендерге ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Ақиқатында Рамазанның күндізінде де, түнінде де мұсылман барлық арман тілектеріне Алладан міндетті түрде жауап алады делінген екен хадисте. Қате кемшіліктерден арылып, иман келтірген жанның қалыбы нұрланатын қасиетті айға да санаулы күндер қалды. Ал сіз оразаға дайынсыз ба? Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Эфирде маңызды мәселе. Бағдарламамыздың бүгінгі тақырыбы Рамазанға дайындық жөнінде болмақ. Студиямыздың бүгінгі қонақтары Алматы қаласы Түрксіб ауданының бас имамы Саттарқұл Сатиұлы ағамыз және Алматы қаласының тұрғыны Құшанов Қанат ағамыз. Ассаламу алейкум. Алейкум. Студиямызға қош келдіңіздер. Ал енді Саттарқұл аға, әуел сұрақ өзіңізде. Шалақын атамыз, жігіттер ораза ұста, намаз оқуға қарасат майданы бар, тергеледі деп, бұл ораза деген ертең Алланың алдында сұралатын үлкен құлшылық екенін бізге ескертіп кеткен екен. Десек те біздің қоғамда кейде осы Рамазан жақындап қалды ау деген ой келген сәттен бастап, сондай хабар жеткен сәттен бастап, биыл ораза ұстасақ па екен, ұстамасақ па екен, ана пәленшелер ұстап еді, биыл ұстап көрсек па екен деген сияқты ойлар туып жатады, шешімге келе алмай жатады адамдар. Сондықтан да бұл оразаның негізгі үкімі, оның парыздығы, оның артықшылығы қандай, шариғатта орны қандай, соны айтып берсеңіз әуелі, содан бастасақ. Бисмиллахиррахманиррахим. Алхамдулиллахи раббил аламин. وَالْآقِبَةُ لِلْمُتَّقِينَ وَالصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ عَلَى سَيِّدِنَا مُحَمَّدٍ وَآلِهِ وَأَصْحَابِهِ أَجْمَعِينَ السَّلَامُ عَلَيْكُمْ құрметті мұсылман бауырлар. Енді Алла Тағала Құран Кәрімде أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون دي. صدق الله العظيم. Ей Алла Тағалаға ақыретке иман келтірген пенделер, бұрынғыларға парыз болғандай, ораза тұту сіздерге де парыз болды. Әлбетте тақуа боларсыздар дейді. Бұл оның кейін екінші аятта аузу биллахи минаш-шайтанир-раджим. Шахру рамазан аллази унзила фихил Құран худан лин-нас. Деген аятта фаман шахида минкумуш-шахра фалясумху деп әмір бар еді. Яғни Рамазан айы сондай Құран түскен ай. Қашан сіздер Рамазан айына аман есен жетсеңіздер, барлық жағымен Рамазан айын оразасын тұтыңыздар деп, Алла Тағала өзінің қасиеттігі Құран арқылы біздерге әмір ғып, мойнымызға парызып отыр. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисінде «Мән қама Рамазана иманан уақтисабан ғуфира ләху ма тақаддама мин зәмбихи» деп. Яғни кімде кім Алла Тағаланың ризалығын іздеп, Рамазан айының оразасын тұтса, Алла Тағала оның осыған дейінгі барлық күнәлерін кешіреді дейді. Міне осы хадистер, енді тағыр хадисте бұниял ислам ғала хамсин деп келеді. Исламның бес түрлі тірегі бар. Ислам бес тіректен тұрады. Бірі Алла Тағаланың бірлігіне, барлығына Раббымыз екендігіне иман келтіру, Мұхаммед алейхиссаламның хақ пайғамбар екендігіне, бес уақыт намазды оқу, зекет беру, дәулетті адамдарға. Рамазан айында ораза тұту, өмірінің ішінде бір рет қажылыққа беру. Бұл исламның бес тіреуі болып табылады. Осындай хадис бар. Осы аят хадистерге қарап отқан уақытта бізге Рамазан айында әрбір мұсылман адамға, балағатқа толған, дені сау, азат адамдарға Рамазан айында ораза тұту жаратқан иеміз Алла Тағаланың тікелей ислам діні арқылы келген парызы. Парыз бұл бізге, парыз амалдардан. Яғни ешкімнің оған бір еркі жоқ. Иә, оған мен тұтамын, тұтпаймын, еріктімін, еріксізмін демейді. Тұтама парызды ондай тұтпай ма, Алланың әмірінен бас тартқан болып табылады. Әңгіменің ашығы сол. Сондықтан да биылғы Рамазан айы, Құдай қаласа, енді айта кету керек, 16 мамыр, яғни май дейміз ғой, 16 мамыр дүйсенбі күні басталады екен. Шын ойлаған адамға былайша айтқанда екі айдың екі жарым ай қалды. Мысалы бір қонақты біз қатты күтеміз ғой, үйімізді жөндейміз, сол сияқты бұл айлардың сұлтаны Рамазан, күннің сұлтаны жұма, түннің сұлтаны қадыр түні дейді. Түсінген адамға қазірден дайындалып, барлық жағынан дайындала берген жақсы болды деп ойлаймын. Бәрекелді. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям бір хадисінде мынандай бір керемет сүйінші айтқан екен. Рамазан айының алғашқы түні келгенде
жындардың маарит атты үлкендері кісендеулет дейді. Сөйтеді да тозақтың бір де бір есігі қалмай бәрі жабылады. Жәннаттың барлық есіктері ашылады. Сөйтеді де бір үндеуші адамдарға бүйтіп айтады дейді. Ей жақсылыққа ұмтылушы, баста жақсылықтарыңды. Ей жамандыққа ұмтылған тоқта деп шақырады. Бұл айдың ішінде Алла алдынан да сондай адамдар болады. Олар тозақтан босатылады. Бұндай босатылу Рамазанның әр күнде болады дейді. Сонда әр түні Алла Тағала бір адамдарды осы ораза тұтқаны үшін босатып тұрады екен. Енді Қанат аға, келесі сұрақ өзіңізде. Енді біраз жыл болды ораза ұстап жүрсіз. Қанша жасыңыздан бастадыңыз? Сосын мынау байқаймын, ілгеріде кісілердің ораза ұстағаны осы сіздер қатарлы кісілер көп айтады. Сол кісілерден мысалдар келтіріп отырсаңыз, қазақтың осы Рамазанға деген қарым-қатынасы қалай болған? Алхамдулиллах. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, құрметті жамаат. Рамазан ораза айы, алхамдулиллах, енді жаңа сіздің сұрағыңызға жауап берсем, мен өзім Алла солай нәсіп болды, бір кеште көп қалдық, 40 жасымыздан бастадық. Енді шамалы ол кездері уағызда аздау болды, ақпаратта сондай болды. Енді бұған да шүкір етеміз, алхамдулиллах. Шүкір қыламыз. Жасыңыз қаншада сонда? Мен қазір 50-дің алтауына келіп қалдым. Бәрекелді. 16 жылдай болып қалды ораза ұстап жүрген. 16 жылдай болды, алхамдулиллах. Оның жақсылығын, шапағатын бәрін енді бір адамдай көріп қалдық, алхамдулиллах. Бұл оразаны Алла Тағала бізге жаңа сәкен тақсыр айтып кетті, бес парызы мұсылманның. Соның ішінде пендеден ертең сұрағанда менің разылығым үшін не істедің дегенде мен намаз оқыдым деп пенде айтады екен. Жоқ, ол өзің қара басың үшін деп осы төртеуін айтқанда оразаға келгенде міне бұның менің разылығым үшін бұның сыйын өзім берем деген екен Алла. Енді бұл оразаның мұсылманның өміріндегі өте маңызы зор. Алланың өзі сыйын берем деп жатса, алхамдулиллах, ол сыйдан құр қалған адам жағдайын енді өте қиын деп есептедік те, осы хадистерге білімге бір жақындағанда ұстамасқа енді ешқандай алдымызда бөгет қалмады, алхамдулиллах. Бәрекелді. Енді бабалардың шет жағасын, енді ол кездері біз мән мағынасын түсінбесек те, ұстаған адамдардың көрдік аталарымызды. Осында елімізде бір үлкен қариялар болатын, онда енді сұраймыз әкелерімізден, мұна кісі шілдеде баламыз ғой, енді футболкім ойнап жүреміз. Бұл кісі неге попайкі деген киім бар, бір мақтадан жасалған. Сонда басына қыстық құлақшын киеді, мұна кісі неге өстіп шілдеде, ыстыда өстіп жүр дейміз. Сонда енді естіп ататынбыз, бұл кісілер ораза. Сонда ана біз, мен өзім Қызылорданың тумасымын, ол жақта күн өте ыстық болады. Сонда ана әдепке де терлейді екенде артынан ана бір кондиционер сияқты. Иә, кейбір жерлерде естіп атамыз, баяғыда ата-бабалар ыссыда қапты үстіне су құйып жатып алған деген ондай болған жоқ. Көзіміз көрген кісілер олар ыссыда диқаншылығын істеп, бұл да енді бір ораза ұстап жүріп, жаңағыдай бұл адам сабырлық қылса, бұл ораза деген сабырлықта сонымен келетін нәрсе екен, алхамдулиллах. Алла Тағала енді пайғамбарымыз айтады ғой, иман не дегенде көркем мінез. Көркем мінезге әкелетінде ораза, алхамдулиллах, нәпсіні тежейтін. Алхамдулиллах, осылай енді кеп қалдық білімнің шетіне. Бәрекелді. Алла разы болсын. Енді осы Рамазанға аз уақыт қалды. Мұсылман адам о күні бұрын қандай дайындықтар жасау керек оразаға? Енді дайындық деген бұл іштей де сырттай да жеке адамның өзінің дайындығы. Біріншіден жасыратын жоқ, кішкене денсаулығына қарау керек. Сәл ақау болса емделу керек. Ертерек дейсіз ғой. Содан кейін бірінші, екінші әр түрлі шұғыл көп жұмыстардың бәрін орындап, Рамазанда өзінің тәніне бір қиындық салмайтын бір реттеп қою керек. Енді тірі адамның тіршілігі бітпейді дейді ғой. Рамазанда келгенде анауың бітпейді, мынауың бітпейді жүгіріп жүрмейсіз. Әрине тіршілік істеледі, бірақ соның бәрін кішкене реттен кіреп, еркін, жақсы бір құлшылыққа өзінің барлық жағынан дайындау керек. Екінші денсаулығына, отбасына, басқа нәрсенің. Соның кейін жаңағы
қаржы мәселесі, қаражат мәселесін, азық-түлік мәселесінде қазірден дайындала білу керек. Біз енді имамдар ретінде, мешіт қызметкерлерінде, қазіргі Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы төрағасы, бас мүфтиіміз Серікбай Қажы Хазіреттің қазір жаңа бастамалар көтеріп жатыр. Қаламыздың жаңадан сайланған бас имамы Еркінбек Мырза Рамазанға байланысты жақсы-жақсы үлкен бастамалар, бұйрықтар беріп жатыр. Яғни әр мешітте бір-бір Құранды толық жатқалған қари штатта қызметте болу керек деп отырмын. Мен өте қуанып отырмын. Оның мақсаты Рамазан айы, Құран айы, тарауихта хатым оқылады. Сол біз өзіміз бір Алланың құлы ретінде де дайындалып отырмыз. Екінші жаңағы халыққа қызмет ететін мешіттің дайындығы да қызу қазірден басталып кетті. Ал енді жаңағы айтайын дегенім, сұрақтың арасында да боқпалар, Рамазан айында дайындық хикмет ретінде Ражаб айы келеді, Шабан айы келеді. Адам өзінің денесін осы айларда организмін 3 күн 4 күн тұтса да үлкен 30 күн оразағана бір дайындық, мен айтамын енді дайындық курсы деген болады ғой оқу орындарында. Сол сияқты Ражаб айы мен Шабан айының оразалары үлкен Рамазан айына бір дайындық курсы сияқты. Сол мұсылман бауырларымыз осы айлардан да бір нәпақа алып қалса, өзінің ішкі дүниесін оразаға дайындап барса, Рамазанға келген кезде қиналмайды. Дайындықты осылай деп. Жаңа біз сөзімізді және екінші жаңағы өзінің тілі неге болып Рамазанда оразаға жаңа көзі неге болу керек, тіліне, соның бәрін жан жақты өзіне бір есеп жасаса деп ойлаймын. Ал енді саттар құлаға осы жерде сөз арасында тағы бір сұрақ қойып жіберейікші сізге. Мысалға бізде мынандай сұрақтар осы WhatsApp желісінен де ғаламторда көп келіп жатыр. Қазір күні бұрыннан бастап келіп жатыр. Жұрттан Рамазанды күні бұрыннан ең бірінші болып жеткізген адам қай күні болатынын, бұл жаңағы жәннатқа кіреді екен деген сияқты хабарлар. Осы хабар қаншалықты рас аға? Бұл ешқандай негізсіз нәрсе. Оны бір көбейтудің ешқандай керегі жоқ. Бұл негізсіз нәрсе. Бірақ бұл жерде қуану дейді ғой, Рамазан айының кімдегім келуімен қуанса, кетуімен өкінсе, үмітімді Алла жарылқайды деген. Қуану және оған тарғиб дейді. Қызықтыру мәселесінде бар, а бірақ жаңағы әлеуметтік желідегі мәселе ешқандай негізсіз нәрсе. Оған қатты бір кірісу керек. Сеніп қалудың қажеті жоқ дейсіз ғой. Бәрекелді. Енді Қанат аға, оразаға қалай дайындық жасап жатсыз? Үйшіңізде бала шағаңыз, ағайын туысқандарыңызға қандай үндеу тастап, бала шағаңыз ораза ұстап жатыр ма дегендей сауал сізге. Алхамдулла, қазір сондай бір сағынышпенен оразаны күтіп отырмыз. Алхамдулла, отымыздың басы, алхамдулла, бәйшем, бала шаға, келіндер бәрі тегіс ораза ұстаймыз. Енді бұл Алланың әмірі болғаннан кейін, күннің Рамазан айында күннің атуы мен күннің батуына дейін халал нәрсені Алла Тағала харам қылып болғаннан кейін соған біз алхамдулла нәпсімізді тежеп оған ертерек дайындалып, міне жаңа тақсыр айтты, Ережеп айы ертең Шағбан айындағы нәпіл оразаларменен өзіміздің организмімізді соған ертерек дайындасақ, бұл Алла бізге пайдалы нәрсені әмір етеді ғой. Соған енді бірден ораза келген күні бастап жіберсең, өзің денсаулығыңа да оның да бір несі болып қалуы мүмкін. Сондықтан жамағат ертерек басқа қыстайда бейсенбі күні, сәрсенбі күні осы Алланың пайғамбарымыздың туған күнінде ораза ұстап дайындалу. Бәрекелді. Бізге хабарласқан телекөрерменіміз бар екен, алғашқы сұрағын қойып жіберейік. Ассалаумағалейкум. Мен қояйын деген сұрағым, имам кісілер, имамға сұрақ қояйын деп едім. Мен қазір балам 6 айлықта туылған. Емізіп жатсыз иә. Құдай қаласа оразада 9 ай болады. Мен сол балама, бағана балам емізулі болса да ораза ұстасам болады ма? Бәрекелді, тамаша сұрақ аға. Енді Құран Кәрімде Алла Тағала айтқан, аузу биллахи минашшайтаним. Уин кунтум маризан ау аля сафарин фаиддатум мин айямин ухра деп. Сіздер оразада ауырып қалсаңыздар, сапарға шықсаңыздар, ашуларыңызға болақ, бірақ қазасын тұтыңыздар. Ислам ғұламалары ай күні жетіп туайын деп атқан, енді туы міні-міні жақындап қалған әйелдерге, жаңадан босанып, 3 айлық, 4 айлық баласы бар балалы әйелдерге қарасын дейді. Әгер қиналатын болса, уақытша аузын ашып, анау ай күні жетіп атқан әйел босанып, белін байлағаннан кейін, кішкентай емізу нәрестесі бар әйел, баласы жетілгеннен кейін қазасын тұтсын депті. Енді бұл қарындасымыз баласы 6 айлық екен,
ораза айы келгенде бир 9 ай болуп калат экен. Кошумча тамактар ичип. Ия, ол сүттөн башка тамакка илигип калган бала лажи болсо ар нерсени убактында жасаган жакшы. Эл менен катар оразасын тутуп жиберсе жакшы болор эле деп ойлойм мен. Баракелде, тамаша. Жаңа сөздөрүңүздүн баарын кортундай келе Рамазанга жаңа дайындыкты бир тизбектеп айтып кетким келип отур, жаңа өзүңүз айтып өттүңүз. Көп деген жұмыстар шығады деп атымызда. Көп адамдар еңбек демалысын осы Рамазанға алады екен. Қандай керемет. Кезекті келетін, жылда келетін еңбек демалысын Рамазанға тұрылап алса болады екен. Жаңа өзіңіз айтқанда алдын ала нәпіл ораза ұстаса, бұл адам үшін ешқандай жаңалық болмайды да, ертең ойбай Рамазан келіп қалды дейді. Іштейді, организмін дайын тұрады. Денсаулықтағы ақауларды алдын ала емдеп, асқазанды тексертіп дегенде енді үлкен құлшылық келеді қандықтан. Одан кейін Рамазан жақындаған сайын жаңағы азық-түліктің бағасы қымбаттайды. Алдын ала соны реттеп дайындаса болады екен. Сосын енді бұл Құран айы, Құран айы болғаннан кейін құр қол көрместен қазір Құран оқи беретін болса, жаңа өзіңіз айтып отырсыз, қарилар бар деген сияқты. Қазірден бастап 10 беттен Құран оқыса, Рамазанға дейін бітіп қалады екен Құранда басынан аяғына дейін қатым жасап. Сосын қазірден бастап тамақты аз ішуге артық астан тыйыла бастаса, Рамазан жақындаған кезде көп адамдардың жаңағы өзі дағдыланып, асқазан соған үйреніп, организм қиналмайтын болып қалады екен. Ерте жатып, ерте тұруға дағдылану. Енді сәресіге тұру керек болып қалады. Мысалға көп адамдар ерте тұра алмайтын болса, сәресіге ұйықтап қалып, одан кейін ойбай бүгін ораза ұстай алмай қоя салдым деген сияқты мәселелер шығады екен. Сол үшін ерте жатып, ерте тұруға әзірден дайындалса екен. Сосын нәпіл құлшылықтарды да көбейту керек екен. Себебі ертең тарауық келе жатыр. 20 ракат тарауыққа шыдап беру үшін қазірден бастап жайлап-жайлап нәпіл намаздарды қосқанымыз дұрыс екен. Енді осы жерде бір пайғамбарымыздың саласынан бір хадис ұлағатты сөзі бар. Оразаға жәрдем беріп күш беріңіздер, сәресі жүмен дейді. Кешке дейін ораза ұстасай. Ал тахаджуд намазына күш беріңіздер, күндізге бір мезгіл ұйқымен демалыспен. Араб тілінде қайлуля дейді оны. Түнде күндіз енді ұзап келе жатыр ғой, күн ұзап, түн қысқарып келе жатыр. Сонда күндіз 1 сағат 40 минут ұйықтап алсаңыз, тахаджудқа жақсы болады екен. Ал енді ертеңгісін тұрып сәресі ішсеңіз, кешке дейін оразаңызға қуат деген. Сол сияқты бәрі ақылмен келетін нәрсе ғой. Бәрекелді. Бізге тағы бір хабарласқан телекөрермен бар екен. Қош жүрек. Ассалаумалейкум. Уалейкум ассалам, айта бер. Қош жақсы. Оразаны темекі шегуге бола ма? Ауыз шыққан кезінде. Бәрекелді. Темекі шегуге болады ма? Иә, енді бұл ораза Рамазан айында күндіз ораза халінде темекі тартуды енді тікелей оразасы бұзылып кетеді деген мәселе көтерілмейді, бірақ көп алымдарымыз тұтпаған абзал деп жатыр. Кейбір алымдарымыз бұзылады деген үкім де шығарып жатыр. Енді Рамазан айының оразасын бұтасын бұзатын ғалымдарымыздың шешімінің ішінде бұл тікелей айтылмаған, бірақ тақуалыққа, оразаның құрметіне ол келмейді. Ләжі болса, әлге сабыр қылса, өзі Алла Тағала оған бір содан жиіркендіріп қояды. Сондықтан да бұл бауырыма айтайын дегенім, жаңағы айтылып кетті, оразаға дайындық ретінде күннен күнге аз тартып өзін дайындай берсе. Ал енді күндіз ораза халінде аузында темекінің бұрқырап тұрғаны, менімше оразаға көп нұқсан келтіреді деп ойлаймын. Баяғыда бір кісі айтқан екен ғой, бұл темекі дегенде әлгі адамда өзі екі иығында екі періште отырады, бұл темекі қай жағына жазылады деген екен ғой. Содан ақ түсінікті ғой деп. Ал енді жаңағы ағада айтып кететін жағдай, өзі темекіні көп адамдарды естимін. Осы Рамазанда әшейінде 1 сағат, 1/2 сағат шеге алмайтын адамдар осы Рамазанда жаңағыны кешке шейін қоя аламыз дейді. Алла Тағала жәрдем береді. Көрдіңіз ба? Кейбіреулер мүлде қойып кетеді екен. Қайта мен ол кісіге айтар едім, жаңағы өзіңіз айтқандай. Мен бұл әңгіме айтар едім. Жалпы темекі мұсылман адамға бір жат нәрсе. Енді харам болмаса да макрух, тахриман деп айтып отыр ғой қазір. Жалпы мұсылман адамға меніңше керегі жоқ нәрсе. Біздің бір ағамыз болған айтып кетті. Харам дегенде пікірлер бар ғой. Харам деп әлі толық біздің діни басқарма шешім шығарған жоқ. Дегенмен макрух, тахриман, харамға жақын макрух деп отыр. Қанша адам денсаулығын бұзып отыр. Қанша ақшасы соған кетіп отыр. Айналасындағы адамдар исінен жиіркенеді. Кейінгі балаларға жаман үлгі көрсетеді темекі тартып. Оның айта берсе әңгімесі көп. Енді айта кету керек, осы темекі мәселесі біздің бір ағамыз, мен бала кезімде мен намаз оқимын, ораза тұтамын, сонда бір ағамыз темекі тартатын. 60-қа келіп қалған. Мені көрсе ұялып тастап, құдықтың басында мал суғарып жатсақ, ол кісі тартып келеді екен, мені көріп тығып тастады. Көріп қойғанымды келді де,
Сатты аркылуу карагым болсо коеюн десем коемайжым дейт. Мен айттым ошондо, бул баурума да айтайын дегеним, адам өзү кое элмейт, алла тагаладан жардам сурау керек. Бул баурум сурасын, алла осу мыйган осу бир жаман нерсени менен кетирчи деп шындап туруп сурасынчы, уразага дейин мүлдөм тартпай кетүү да мүмкүн. Алладан ар нерсеге жардам сурау керек. Иншалла. Бир жигит айтты. Жалпы ар карай да адамга кажети жок нерсе деп ойлойм мен. Осу нерсе зерттелип дагы. Адамдын темеки тарткысы келетин убакты тамактан кийин экен көбүнесе. Орозада адам тамак ичпейди го. Сондуктан да артынан сол баганагы талап этпей турат экен да, осу моменттерди пайдаланса көп адам мынанын тәуелдүгүнөн айрылып кетет экен. Бирден кайтайын деп атсызбы? Мына бир каалымдын китаптан окудум да, осу темекинин зыяны тууралуу бир 2 саат лекция окуйт да. Сондо жанагы эртеңине каалым көчөдө эке жатса, бир жигит аузунда темекисин тыгып атыр экен. Ул түтүнүн көрүп калып кысылып жаңа каалымга айтат, мен кеше сиздин 2 саат лекцияңызды окудум, уагызыңызды тыңдадым, энди коямын, бирок азырге мына бир жеримде бир курт жеген тисим бар дейт. Сону ана никотин барса ана курт дейди, сол ана ириң дейт, никотин барганда кашат, сол үчүн тартып жүрмүн, кийин коям дейт. Сонда жаңа каалым мынандай сөз айтат, эй дейди, жаңагы сен айткан макулук дейт, мына өзү ийси жаман сасык нерсени жеп коректенет экен, бирок никотин келгенде ол кашат экен дейт. Сен адамдын урпагысың, акылың бар, содан каша алмай жүрсүң ба деген. Бир мүнөт кошумча, Россиянын бир профессору, бул бир аз биздин мына ислам уагышчылары билет, өзүнүн дарысында былай деп айтат, 60 үстүндө буган 20 жыл өтүп кетти, Сталиндин кийинки 47-48 жылдар дәуір экен. Сонда ана согушка катышып келгендер хуторда бир ак магазин болот, согушка катышып келгендерге беретин бир кичкентай паек бар экен, сону алып ардагерлер отурат экен. Сонда бир апа бар эт, 2 эшкиси бар эт, сонун 2 лагы бар эт, жетектеп өтөтүн дейт. Анау эрккен согушка катышып келген кишилер алып алат экенде 2 лактын бирөөнө зорлап темеки тартса деген, темеки тартса деген. Биринчи зыян дейт, экинчи сол лак темеки тарткан адамдын артынан жүгүрүп жүрөтүн болуп дейт кийин. Экинчи ана лак өсүп үлкөн эшки болду да, ана лак өспөй калды дейт. Бир профессор осулай деп келтирет темекинин зыянын. Эки зыян. Эки адамдын тәуелдүүлүк жана бүкүл организмге зыян болуп, анау кичкентай өспөй калды дейт, ана үлкөн эшки болду дейт темекинин зыянын. Сондуктан ишимизге канчама уу жутуп атырбыз. Сондуктан да болсо айды пайдаланып отуруп, содан өзүн ажыратып алса мүлдөм теги жакшы болот деп ойлойм. Әлгі адамның аузынан шығатын тілек қабыл болу үшін аузына баратын астында адал болу шарт. Иманның орны ғой, ауыздың таза болған жақсы. Бәрекелді. Аға, тағы бір сұрақ. Көп адамдар, негізгі сұрақ десе де болады, бүгінгі бағдарламаның, көп адамдар осы Рамазанды бір арықтасам, немесе бір асқазан бір демалса екен, немесе бір осы ел қатары ұстайық, жұрттың бәрі ұстап отыр ғой, денсаулыққа бір керемет пайда дейді ғой, асқазанда шылақтар шығады ғой деген ниетпен ұстайды екен. Осы жердегі ниеттің маңыздылығын шариғатта дөп басып айтып өтсеңіз. Жалпы жақсы айттыңыз, біздің ислам дінінде барлық жасаған амалдардың бәрінде ниет алдында тұрады. Кейбір амалдарда ниет парызға кіріп кетеді. Сол үшін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям иннамал амалу бинниати деген. Әрбір амал сол жасап атқан істі қандай ниетпен бастадың, қандай мақсатпен, қандай оймен. Сен арықтау үшін, шылақты кетіру үшін бастадың ба, сенікі жай бір дүниелік нәрсе болып қалады. Алланың құлшылығы болмайды. Алла тағала маған парыз қылды. Исламдағы 5 парыздың бірі, мен осындай нәпсіме осындай тежеу беріп, Алла тағаланың құлшылығын жасайым десеңіз, сіздікі Алланың ризалығын десеңіз құлшылық болып кетеді. Жаңағыдай арықтайын деп, шылақ кетірейін деп, елдің бәрі ауызашарға барып отыр ғой, бірге барайын мен, елден қалмайын десеңіз, онда дүниеде қалып қалатын нәрсе. Бұл жерде біздің жасап жатқан амалымызда соны бастағандағы ниетке байланысты. Иннамал а'малу бинниат дейді. Сіз Алланың парызы, Алланың алдындағы бізге ислам арқылы келген 5 парыздың бірі, мен орындау керекпін деген ниетпен кірісу керек. Сонда ол ораза болады. Әлгі егер адамда ниет болмаса, намаз жай физарядка, ораза жай ашығу, қажылық жай шаршау болады деген сияқты ғой. Мынандай бір нәрсені шешеді. Бәрекелді. Мынандай бір хадис бар екен. Алла елшісі, кімде кім Рамазан айында Алланың сыйына деген иманмен және үмітпен ораза ұстаса, оның бұрынғы күнәлері кешіріледі дейді. Осы хадисте ғалымдар жаңағы Алланың сыйына үміт етсе деген
сүйтіп ораза ұстаса күнәсі кешіріледі деп, күнәсін кешірілудің негізгі шарты үміт ету деп. Жаңа айттық қой, біз Алланың парызы деп, екінші соның сыйынан үміт тұр. Себебі ораза тұтқандарға екі түрлі қуану бар дейді ғой. Бірінші ауыз ашқанда, қиямет күнінде соның сауабын алғанда. Және екі түрлі қараңғылық болады дейді. Қабыр мен қияметтің қараңғылығы дейді. Оны екі жарық жарық қылады дейді, хадистерді айтады. Ол не жарық дегенде Құран мен Рамазанның жарығы дейді. Және жәннатта бір есік бар, енді айта кету керек. Иннал жәннате бабан юқалу лаху райан ла ядхулуху илля саимуна фи шахр рамазан. Жәннатта арнайы есік бар дейді. Ол есіктен Рамазан айында Алланың ризалығы үшін ораза тұтқан адамдар ғана кіреді. Толық кіріп біткеннен кейін ол есік жабылады дейді. Мен осындай сыйларды үміт қылып, Алланың рахметін үміт қылып, парызымызды орындай деген ниет қылып ораза тұтса, оның толық ораза болады. Дүниелік бір мақсаттан аулақ болу керек. Ал ол бағанағы денсаулықтың пайдасы басқа, ол өзінен өзі бола береді. Өзі де ғалымдар қазір медицинада ғалымдар айтып отыр, Рамазан айының өзі Рамазан айының денсаулыққа пайдалы екендігін. Ол өзінше бола береді. Өзіне бола береді. Рамазан айынан кейін тұтып жүрген кісілер біледі ғой. Айттың күнінде 3-4 күнге дейін денемізде бір жеңілдік басталады. Ол Алланың қосымша берген сыйы. Бірақ оны мақсат, оны ниет қылып болмайды. Бәрекелді, бізге хабарласқан екі бірдей телекөрерменіміз бар екен, қабылдап жіберейік. Ассалаумағалейкум, эфирдесіз, тыңдап тұрмыз. Мен осы Алматы қаласынан сіздерге қояр сұрағым, мен өзім 10-15 жылдан бері аспазшы болып жұмыс істеп жатырмын. Аспазшы. Жылда жаңағы ниет қылам, ораза ұстасам ба деп, бірақ мына тамақ жағында істегеннен кейін мен ұстай алмай қалып жатырмын. Соны енді биыл Алла бұйырса ұстасам ба десем, сол қалайынан болады екен, соны айтып жібересіздер ма? Бәрекелді. Ол тамақтың мен дәмін көруім керекпін, сол жағы мен қинап тұр, әлде дәмін татып түкіріп тастайын ба? Сол жағына маған бір кішкене кеңес берсеңіздер. Бәрекелді, Алла разы болсын. Тағы бір телекөрерменіміз бар, қабылдап жіберейік. Есте сақтап отырыңыздар. Сұрақ. Ассалаумағалейкум. Эфирдесіз, тыңдап тұрмыз. Мен сізден сұрайын дегенім, көптен бері ораза ұстап келе жатырмын. 20 жылдан артық ораза ұстадым. Бірақ та мынау қан қысым кейінгезіпті көтеріліп кетіп, бір таблетка дәрі ішуім керек болып тұр. Сол бір таблетка дәрі ішсем, сол оразаны бұзамын ба? Сол дәріге бола ораза ұстамай қоямын ба? Ол қалай болады? Соған айтыңызшы, Алла риза болсын. Бәрекелді, рахмет сізге. Екі актуальный сұрақ. Бірінші қарындасымыздығы асханада жүргеннен кейін біріншіден тамақтың иісінің бәрі мұрнына келеді. Адамның жаңағы аппетиті ашылып тұрады, енді оңай емес. Бірақ мен бәрібір ол кісіге ораза тұтпа деп айта алмаймын. Жылына бір келетін ораза. Мысалы, жалғыз аспазшы емес, өкіметтің жұмысында жүргендер бар, егісте жүргендер бар, күзетте жүргендер бар, ел қорғап жүргендер бар. Айта берсек, кез келген жұмыстың бір қиыншылығы болады, жауапкершілігі болады. Ол қарындасыма аспазшы болсаңыз да, асханада тамақ істеп атсаңыз да, сабыр қылып ораза тұтсаңыз жақсы болар еді. Енді тамақтың дәмін тату мәселесі, әгер жұтпай тамақтың дәмін татып түкіріп тастаса, ғалымдарымыз оны ораза бұзылады деп айтпайды. Бірақ әдейілеп істесе, мәкрүх деген жері бар. Біз сіздікі мәжбүрлік әңгіме. Қанша адамның мысалы жаңағы тозашты болып кетуі мүмкін, басқа оған. Жай ғана дәмін татып, ары қарай түкіріп тастасаңыз жұтпай, оған рұқсат бар, бірақ жұтып қоймау керек. Бәрекелді. Екінші сұрақ, жаңағы қарындасымыз айтып жатыр, мен қан қысым көтеріледі, бір дәрі ішсем басылып қалады деп. Енді Алла тағаладан жәрдем сұрасын, дәрі ішкен уақытында ораза бұзылады, қаза тұтылады. Бұл қарындасым айтайын дегенім, ораза жақындағанда Рамазанды тұтып бастап көрсін. Тастап тұтып көрсін. Бір күн өтеді, екі күн өтеді, үш күн өтеді. Сол кезде ары қарай тұтып кетеді. Әгер дәріге мұқтаж болып атса, ләз жоқ, дәрісін енді денсаулығын сақтасын ішсін, бірақ дәрі ішкен күніне бір күн қаза тұтады. Сондай не бар. Қанат аға, келесі сауал өзіңізге. Енді мынандай осындай көптеген сан сұрақ сауалдар бар. Соның ішінде әлі шешіле алмай отырған қаншама қандасымыз бар. Осы үрейленіп қалай болар екен деп отқан қандастарымыз бар. Тәуекелге бел болмай отырған бауырларымыз бар. Сол кісілерге осы бұрылып тұрып арнайы осы бір насихатыңызды айтсаңыз. Не айтасыз сол кісілерге? Өзіңіз мысалы алғаш бастадыңыз ғой өзіңізде. Соған бір екі ауыз лебізіңізді білдіріп айтсаңыз қандастарға. Иә, ол жамағатта көп, жақындарымызда да бар. Жылда ұстағысы келеді. Енді ол кісілерге айтылатын нәрсе, Алла тағала өзі айтып отыр ғой, осы ораза ұстаған адамның
екі бір жақсылығы бар. Бірі ауыз ашқан уақытта, екіншісі ертең Алланың жүзін көргенде қуанады дейді. Бұл оның пайдасын білмегеннен кейін адамдар ойланып жүреді де. Негізі бұл жағынан енді көп өз ізденсе де білім әуелі күшейту керек те. Оразаның адамға ешқандай зиян жоқ, пайдасы болмаса. Көп дайындалып кейінге қалдыра бергеннен де бір жаңағы қисса есебінде бір патша жорықтан келе жатып әскерлерін айтады ғой, кешкісін қараңғыда мына жерден өтеміз, осы жерден өткенде аяқтарыңа кедергі болған заттардан салып ала беріңдер дейді. Сонан біреулер ай қойшы өзіміз шақ деп келе жатырмыз деп нәпсісіне беріліп арқалағысы келмей алмайды. Біреулер шамалап алайық дейді, біреулер енді айтты ғой әмір, оның айтқан бізге тегін айтпайды ғой деп молдыра қалады. Сонан ертеңіне таң атқан қараса анау бір алтын жатқан жерден өткен екен, алтынын салып алған екен да. Сонда ол жаңа үш түрлі әскердің бәрі опыншыда болды дейді да. Олар алмағандар өкінді дейді, әттеген ай деп. Алғандар аз алғандар, олар да әттеген ай неге мыналар ұқсап молырақ алмадым деп айтты дейді да. Сол сияқты біздің өзіміз, мінекей мен де азырханып отырмын да, бәленбай уақытта әттеген ай ертерек осыны сауабын білгенімде ертең адамдар бәрі өкініште болады. Сол өкініштеріңіз барынша соны аз болғаны абзал болады. Нартәуекел деп атамыз қазақ тәуекелшіл болған, жақсылық нәрсеге Алланың бұйырып тұрғаны болса неге тартынады? Дайындалсын, мінекей ертең ереже айы келе жатыр. Сол жерде нәпіл оразалар бар, шағбан бар. Шағбан айында ұстасын, шамасын байқайды. Алла өзі жәрдемдеседі ғой. Енді пайғамбар хадисінде айтады ғой, «Әззет дүния біл мәл, әззел ахиреті біл салихан амал» дейді. Бұл дүниенің бір құрметі байлықпен болса, дүние ахиреттің байлығы жақсы амалмен деп. Сондықтан да Рамазан айы 11 айда бірақ келетін ай болғандықтан оған бір шын көңілмен қарау керек, ойланып қарау керек. 12 айда бірақ рет келетін айы. Келесі айға жете ме, жетпей ме, бір Құдай біледі. Рамазаннан Рамазанға дейін жетпей қалған адамдар бар. Сондықтан да бұл айды бір жүрекпен, бір жақсы ниетпен қарсы алып, бұл Рамазан айы деген бір мектеп, адамды тәрбиелейді. Сауапты молырақ жинайтын ай. Басқа айларға қарағанда айлардың сұлтаны, солындай жүрекпен қабылдау керек бұны. Бәрекелді. Осы Рамазан бұл бүгін туындаған ай емес. Ең қызығы бұл 6-шы ғасырдан бастап, Құран түскеннен бастап парыз болып ұсталынып келе жатыр. Тіпті оған дейін бағана өзіңіз аятта айтқандай қаншама халық ұстаған, соның бірде біреуінде бір адам осыдан қайтыс болды деген хабар келмейді. Неге десеңіз, бұдан пайда болмаса зиян жоқ, денсаулыққа болсын, басқа жағынан. Сондықтан да миллиардтар мен триллиондардың ішінде дәл сіз жалғыз адам емессіз, ораза бастайын деп отырсыз, сондықтан да бастаңыз. Тіпті хадистерде мынандай керемет хадис керек екен пайғамбарымыздан: Рамазанның күндізінде де түнінде де мұсылман барлық тілектеріне Алладан міндетті түрде жауап алады. Сіздің бүкіл арман тілегіңіз, пенде болғаннан кейін бәрінің арманы бар, бірақ сол барлық арман тілектерін орындалатын айда біз ораза ұстамай отырсақ, шынымен де қандай өкінішті нәрсе болып қалады екен. Өте жиі қойылатын бір сұрақ бар аға. Көп адамдардың шешіле алмайтыны намаз оқымайды да, намаз оқымаған адамның оразасы қабыл болмай қалады ғой деп, биыл енді ораза ұстай алмаймыз өйткені намаз оқымаймыз ғой дейді. Енді намаз оқымай да ораза ұстай беруге болады ма? Енді біз бұл жерде, елімізде Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы деген үлкен құзырлы орын бар. Бүкіл елімізге шариғаттың патуасын шешім беріп тұрған. Аллаға шүкір, ол жерде ғалым, ғұламалар кеңес жұмыс істеп жатыр. Өкінішке орай қазір мынау болады, мынау болмайды деп пәтуа бергіштер, шейхтар көбейіп кетті, өкінішті. Ол шейхтар, кез келген көшедегі шейхтардың уағызын тыңдауға болмайды. Біріншіден біз Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының шешіміне қарауымыз керек. Муфтият Саид Кизет бар, ғұламалар кеңесінің шешіміне, фатуаларға қарауымыз керек. Оның үстінде мешіттегі имамдарымыз бар, ғалымдарымыз бар, соның шешіміне қарау керек. Әлі діни басқармамыз ораза намаз оқымаған адамға ораза тұтуға болмайды деген шешім шығарған жоқ. Халқымызда бір жақсы сөз бар: мұсылманшылық әстәсте дейді, бір нәрсе болу бір пәсте дейді. Сол айтқандай мұсылманшылық адамда бірден қалыптаспайды, әстәсте қалыптасады. Сондықтан да тарғиб деген болады, үміт болу керек. Адам үміт пен қауіптің ортасында өмір сүреді дейді Омар Азар айтқан ғой. Сол айтқандай, иә, ораза
намазында оқып, ораза тұтса абзалырақ болады. Иманы бар адам намаз оқиды, иманы бар адам ораза тұтады. Намазын әлі кіріспесе де, парыз екендігін мойындап тұрса, сөйтіп, мүмкін ол оразаның ішінде тарауыққа барып, ауызашарға барып, уағыз тыңдап жүріп, ары қарай намазға кірісіп кету керек. Сондықтан әлі намазға кірісе алмай жүрген бауырларымызға сенің оразаң дұрыс болмайды деп шешім айту мүлдем қате деп ойлаймын. Сондықтан кірісе беру керек, бұл жақсы болады. Содан кейін қажылықтың уағында да осындай айтады. Мүмкін қажылықтан ол намаз оқып келер мүмкін. Екінші бір сізге қосымша айтайын деген, ораза айы басталып қалған уақытында кейбір бауырларымыз менің ораза тұтпаймын деп күндіз тамақ ішеді. Ямаса тоны көп айту керек. Кейбіреулер әкемнің 47 жыл еді, пәлен еді деп, тойым еді деп, күндіз дастархан жаяды. Барлық мен мұсылманмын деген бауырларымызға осы істі де бір ретке қояйықшы. Ораза тұтсаңыз да, тұтпасаңыз да, сіз тұтсаңыз да, тұтпасаңыз да, Рамазан айы күндіз дастархан жайып отырғаныңыз үлкен бір Рамазанды құрметтеген құрметсіздік болып табылады. Сондықтан да осы жағына бір қайтадан бәріміз ойланып қарайықшы құрмет. Бір Рамазан айының құрметі болсыншы. Ішімдік басқа сататын дүкендегі саудагерлерімізде Рамазан айында әрине басқайда да болмайды, бірақ Рамазан айында сол бауырларымызда бір ойлансыншы. Харам нәрсені сататын саудагерлерде кішкене, әгер дүкендері бар адамдар сол Рамазан айында іш болмаса бір ай ішімдік тоқтатса, оған да бір сауап бар деп ойлаймын мен өзім. Осыған бауырларымыз ойланса. Енді Қанат аға, қандай тамаша сөздер айтылып жатыр ғой. Енді биыл былтырға қарағанда ораза салқындау кезеңдерге келіп қалды. Ауысып келе жатыр. Ауысып келе жатыр. Ең қиын уақыттар артта қалды. Ең артта қалды. Енді сіз бүгін бастаған жоқсыз. Бұдан да қиын уақыттарда ораза ұстадыңыз. Ұстаған әкешеңізді көрдіңіз. Жалпы осы қиын уақыттарда ораза ұстаған кезде қалай жеңіл өткіздіңіз? Рамазанды қалай жеңіл өткізуге болады? Сол туралы бір ақыл кеңес берсеңіз қандастарымызға. Енді бұл нәрсе мен өзіме ой келді, бұл ниетке байланысты ма дедім де. Мен анау күзді күндері ораза бастау керек болды. Неге? Өзім ойымша ертең шілде келе жатыр. Шілдеде 5-6 жылдан кейін бастасам қиындау болып қала ма? Шілдеден өтіп кеткеннен кейін бастайын десем, ол енді шілденің оразасы 30 жылдан кейін келеді екен. Мен сол көп ыстық кезде несі сауабы көп па деген соны жете алмай қаларым деген ойменен сол ертерек бастадым. Бұл ниет жақсы нәрсе екен. Кейін қарап отырсам, осы ниетіме шілдедегі ұстаған оразалар мына салқын кездегіден абзалырақ сияқты. Өткені сол кезде аңсайсың кейде. Ауыз ашар кездері кейбір күндері я шөлдемей қаласың, я қарның ашпай қалады. Сол кезде ай бая шілдедегін деп, ана ішкенде суды тыла бойың бәрі рахаттанып, ол бір Алланың жаңағы қуанасың ауыз ашқандағы деген сыйы сол екен. Болмаса бұл нәпсі дегенің, ораза ұстамаған адамдарды байқасаң, өзінің жүпті халалын жасаған тамағын жақтырмай жатады. Бұл не? Нәпсінің семіргендігі болады да. Ал енді жаңағыдай адам өзі оразаның сондай бір ләззатын татқан адам, көз жеткен адам не нәрсеге де пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам бір құрмамен де, бір сүтпен де ауыз ашып, сондай ораза ұстаған ғой. Қазіргі заманда тоқшылық заман, нәпсімізді тежемесе. Қосымша қанекең айтайын деген, бұрынғы заманда колхоздың ауыр жұмыстары болды. Соғыстан кейінгі ауыр дәуірлер болды. Свет болған жоқ, газ болған жоқ, құбырда су ағып тұрған жоқ. Аталарымыз, әжелеріміз оразасын тұтты ғой енді. Қазір міне жарқырап тұрған свет, ағып жатқан су, бұрасаң газ ағып тұр. Кондиционер тағы тұр. Неге біз ораза тұтпаймыз? Сол кездегі ата бабаларымызға қарағанда он неше жағдайымыз жақсы ғой. Және азықтылық ол кезде бірде жетеді, бірде жетпейді. Қазір қалаған азықтылық сізде тұр. Қанша қымбатшылық десе де, ішкеніміз алдымызда, ішпегеніміз артымызда тұр. Енді мына заманда ораза тұтпау деген меніңше бір ойланатын қатты нәрсе. Бәрекелді. Мынандай бір қызық ақпарат бар екен. Адам негізі оразаға шыдай алмаймын деген мәселе көп адамдар айтады ғой. Бұл негізі ғалымдар да зерттеу жүргізіпті. Адам негізі аштыққа емес шыдай алмайтыны, аштыққа емес екен. Ол мен тамақ ішуім керек деген ойдан туындайды деген. Неге? Себебі мен ілгеріде бір мынандай зерттеу жүргізген ғой. Бір итті алғанда жаңағы күнде сағат бірде тамақ береді да, бір күні тамақ бермейді, мына жерінен тесіп бір не тығып қояды, түтік тығып қояды.
Сүйтсе туура сол күнү жаңагы ит жалактай бастайт туура салып бирге келген кезде. Сүйт мына жерден сөл, сүйтсе жаңа сөл асказанга сөл бара деген да. Мына жака не бере деген. Сонда адам негизи ол рас. Негизи далелденген. Адам тамаксыз 40 күнгө, суусуз 15 күнгө дейин чыдай ала деген. Сонда адам ғалымдар айтат, адамның денесінде азанда ішкен тамағы 2 тәулік қорытыла деген. Толық қорытылып бітетіні 2 тәулік екен. Сонда сіз бір тәулік емес, бір 10 сағатқа шыдай алмай атқанымыз ол бір тамақ несінен емес, аштықтан емес. Ол жаңағы біздің ойымыз бізді шыдатпай атқан. Және ең қызығы Рамазан деген дейді. Ол сіз күндіз ішетін тамағыңызды түнде ішу ғана болды. Күндіз ішетін тамағыңызды түнде ішу ғана болды. Сондықтан да бәрекелді бел шешіп кірісу керек екен. Енді саттар құлаға келесі сұрақ. Кейбір адамдар айтады. Мынау жағы ашуланып, Рамазан кезінде боқтап төбелесіп қойсаң, жаман сөз айтып қойсаң, оразаң қабыл болмай қалады екен. Лучше мен ораза ұстамаймын. Мен жұмысым сонда елге айқайлауым керек деп кейбір кісілер жаңағы жұмысын сылтауратып, жаңағы осындай шешімде отқан адамдар бар. Жалпы боқтаған адам немесе боқтап қойған адам немесе жаңа бір ұрсып қойған адамның оразасы бұзылып немесе қабыл болмай қалады деген түсінік бар ма? Енді пайғамбар алейхиссалам хадисі бар. Ас-сиямы жүннатун деген. Рамазан айы қалқан деген. Қалқан деген сөздің екі мағынасы бар. Бірінші дозақтың отына қалқан, екінші дүниеде мен оразамын деп анадан сақтанасыз, надан сақтанасыз, өзіңізді бір тәрбиелейді. Енді соның сол хадистің жалғасында айтады. Сен ораза қалыңды қатты ашуланба, біреумен дауласпа, боқтама, біреу саған ұрыс ашып келетсе, мен оразамын деп артқа қарай шегін дейді, ананы сөйтіп ұялдыр дейді, сөйтіп бір ай өзің тәрбиеле дейді. Ал фиқ ғалымдарының түпкі мәселесінде, енді Алла сақтасын, мен қолдамаймын оны, боқтау арқылы, айқайлау арқылы ораза бұзады деп айтпайды. Ғайбат арқылы бұзылмайды, бірақ сауабы кемейді. Бірақ жаңа бауырларымыздың менің жұмысым осылай деуі, мен оған келісе алмаймын деп. Барлық адам баласы барлық нәрсеге үйренеді, дағдыланады. Өзің ұстасын. Енді бір нелерде бар кітаптарда. Бір басшы өзінің қол астындағыларына намаз жөнінде, ораза жөнінде бір кеңшілік жасаса, Алла Тағала қиямет күні ол адамға, ол басшыға кеңшілік береді дейін. Жұмыс жүрмей қалу, тоқтап қалу емес. Медицина болсын, мынау ішкі істер бөлімі болсын, тоқтамайды ол кезде. Әлеуметтік мәселелер болсын, жұмыс тоқтамайды, Рамазан айында тоқтамайды. Бірақ басшы өзін тәрбиелеп, Рамазан айы өтіп жатыр. Мен қол астымдағыларға жаңағы енді түгел ораза деп кетіп қалмау емес. Әртүрлі бір жеңілдіктерді ұсынып, соған мейірім жасаса, Алла Тағала ол басшыға қиямет күнінде өз мейірім жасайды дейді. Сондықтан да бұдан шығатын жолдар бар. Қоса кететін нәрсе енді жаңағыдай сұрақ қойып жүрген бауырларымыз бұл ораза ұстау көру керек та. Бұл жаңағыдай өктем сөйлеу, дауысын көтеріп, жаңағы балаға сөз айту, бұл негізі адамның табиғатында тоқшылықтан көбінесе келетін нәрсе. Ал бұл ораза ұстау не? Бір жоқшылықтағы кедей адамның кейпіне түсу та. Ол жоқ адам мүсәфір болмай ма? Сол мүсәфір халге түсіп көрсе, өзі де байқайды тыйылуға болатын. Қарны тоқ адам, бай адамдар өктемін сөйлейді. Айқайлауға, боқтауға шамасы келмей қалады. Шамасы келмей қалады да. Ойланып қалады. Сол жағын ол кісі әуелі өз басынан өткізіп көрсін, ұстау керек негізі. Бәрекелді, бәрекелді. Пайдасы бар. Жалпы енді осы жерде айта кету керек. Оразадан басқа уақытта да басшы болшы, қосшы болшы, дөрекі болу, бақыру, шақыру, тыйылады. Әкіреңдеу исламда бұл рұқсат берілмейді. Сыпайы бол деп шақырады бұған. Аға, жалпы уақытымыз өзінің мәресіне жетті. Аға, соңғы сұрақ қояйын, сол сұрақпен мүмкін болса тамамдайық. Аға, сіз өзіңіз жалпы бір лебізіңізді білдірсеңіз, артынан соңғы. Аға, мысалы мынандай адамдар бар да, оразаны кей кезде осы ораза ұстап беретін адамға тамақ істеп берсеңіз, сәресін дайындап, ауыз сыр дайындап берсеңіз, сіз жаңағы күнде дайындап тұрсаңыз, 30 күн адам неден құтыласыз деп ораза ұстамай ақ қойса болады, сол сізге өтем болады, үйдегі кісілерге сөйтіп дайындап беріп жүрсеңіз деп ақтап жатқан адамдар. Құран кәрімде аузы білі айтмыш. Ола тәзіру уазиретін үйзира ұқра дейді. Бір адамның амалы екінші адамға жазылмайды, бір адам күнәсі екінші адамға дейді. Және де бұл фарыздың екі түрі бар. Айын бар, кифая бар. Бұл Рамазан айын. Әрбір адам шарты кесе орындау керек. Ол сәресі дайындаған үшін, қызмет ішкен үшін қосымша сауап табады. А бірақ оразасын, біреудің оразасын оған ешкім жазбайды. Үйтіп алдануға болмайды. Бәрекелді.
Бәрекелді. Аға, өзің мына халыққа қарап отырып, соңғы бір қортынды сөзіңізді айтсаңыз, аға, сізде шешіле алмай отқан қауымдар бар, әлі де сол кісілерге осы бір күмәндерін бәрін артқа тастап, тәуекелге бел бұғу үшін бір сөздеріңізді айтып өтсеңіз. Енді мен халыққа бір хадиспенен айтайын, бір яхудидің жәннатқа кіргені осы себебі бар да, ол кісі жаңа мұсылмандар Рамазан айы болғанда баласын жаңа ішіп жемінен тиіп, мұсылмандардың мейрамы келді деп үйге кіріп, сондай мұсылман балдардың көзінше көрсетпей жейді деген. Сол кісі Алла нәсіп қылып, кәлима шахадат айтып, жәннатқа кіргенде сондай бір сауап. Жаңағы айтылып жатқан сұрақта енді бұл жерде ең болмаса ұстаймын деп жүрген адамдар ұстай алмай жатса, балдарына кешкісін осындай үйде отырып, көшеде Рамазан айда сусынды қолдарыңа ұстап ішпеңдер, анау пирашки жемеңдер, мұсылмандар болады, ораза ұстап жүрген десе, Алла сол ықыласына, әлхамдулилла, келесі жылға оны Алла сондай ниетіне береді, ораза ұстауға құлшыныс береді. Да? Бәрекелді, Алла разы болсын. Аға. Енді мен хабарлама ретінде айтып кетейін, құрметті жан, тағы да Қазақстан мұсылман діни басқармасы арқылы ақпарат түреді, бәрі бұның айтылады. 19-шы наурыз күні Ражаб айы басталады екен, 17-ші сәуір күні Шағбан айымыз басталады екен, биылғы ораза Алла қаласа 16-шы мамыр күні басталады екен. Аллаға тәуекел қылайық, жылына бір келетін айлардың сұлтанын бір жақсылықпен қарсы алып, Алланың сүйікті құлдарынан болайық. Дүниедегі мансап, байлық, биліктің бәрі бізде уақыт екенін түсінеген. Ақыретте бізде Алланың алдында тек қана сауаппен, намазбен, оразамен, тақуалықпен баратындығымызды еш уақытта есімізден шығармайықшы. Бәрекелді. Алла разы болсын сіздерге. Келгендеріңізге рахмет. Уақытымыз өз мәресіне жетті. Сөз соңында айтарымыз, ораза ұстап 5 намаз оқығанның ақыретке барғанда ісім ақыл деп шалахын атамыз айтқан екен, Рамазанға қамданайық ағайын.